Журналист бұл қашанда қайнаған ақпараттың ортасында жүретін тұлға. Азаматтар елдегі бұқаралық ақпарат құралдарынан барынша шынайы, әрі нақты ақпарат алуға тырысады. Биылғы жыл елдегі журналистер үшін елеулі оқиғаларға толы болды. Бұл елдегі үш ірі кәсіподақ ұйымының соңғы екі айда ұйымдастырып отырған төртінші шеруі. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына биыл 20 жыл қосылады. Бүгінгі эвакуациялық рейстің ең жас жолаушысын мен міне қазір қолымда ұстап тұрмын. ТМД ұйымының бейресми саммиті. Ақпарат құралдардың үлкен рөлін айтыптайды. Бұқаралық ақпарат құралдары ол тек қана ақпаратты жеткізетін құрал емес, ең бастысы идеологиямыздың өзегі, ұлттық қауіпсіздігіміздің өзегі. Бұл енді заң қоғам үшін, мемлекет үшін маңызды болғандықтан ол ұзақ талқыланған заң болды. Өйткені мүдделі тараптар көп болды, әсіресе қоғам тарапынан, баспасөз өкілдері тарапынан, редакциялар, газеттер, бақ тарапынан талап күшті болды. Сол себепті бұл заңның талқылануы, қабылдануы өте ұзаққа созылған процесс болды. Осы жақында ғана мемлекет басшысы масс-медиа туралы заңға қол қойды. Жаңа құжатқа сәйкес енді отандық өнімнің үлесі артуы керек. Есесіне шетелдік бағдарламалардың саны қысқарады. Алла, жарияланған материалға бір жылдан кейін ешкім сотқа шағымдана алмайды. Журналист сұраған ақпараттық сауалға 5 күннің ішінде жауап берілу тиіс. Шұғыл ақпаратқа құзырлы мекеме 3 сағаттың ішінде жауап беруге міндетті. Біз қалай болғанда да біздің сөз бостандығымызды, біздің елдегі азаматтық бостандықты, тіпті адами бостандықтың бәрін шешетін ол тек қана заң емес. Ол қоғамдағы қалыптасқан түйсік пен түсініктің проблемасы. Осы тұрғыда біз үлкен жұмыстар жүргізе алсақ, онда бізде кез келген заң мен қоғам арасындағы қатынастарды реттей аламыз деп ойлаймын. Бүгінде жұртшылықтың журналистерге қоятын талап тілегі арта түсті. Қоғамға жедел ақпарат қана емес, сапалы әрі шынайы жаңалық керек. Себебі жалпы халықты жаңылдыратын жаңсақ ақпарат көбейген. Фейк, пранк, алаяқтық, нейрон желілері немесе генеративті жасанды интеллект пайда болғалы тіптен күшейе түсті. Жасанды интеллект арқылы таралған жалған ақпарат бейне, сурет, аудио және мәтін секілді барлық форматта жүріп жатыр. Көбіне мұндай ақпараттар әлеуметтік желілердің ленталарында, WhatsApp хабарламаларда, Telegram арналардағы посттарда, YouTube пен TikTok-тағы бейне жазбаларда таралады. Ал оның анық-қанығын ажырату құзырлы органдар мен журналистердің жұмысы. Журналистердің өзіндік ерекше миссиясы бар деп сенемін. Себебі бұл енді мүмкін романтикалық көзқарас, бірақ кез келген адамның санасын өзгертуге немесе жалпы қоғамның санасын өзгертуге үлкен ықпалымыз бар. Бірақ бұны біз үлкен бір жауапкершілікпен сезінуіміз керек. Қазір әрине қазіргі заманда көптеген альтернативті платформалар пайда болып жатыр. Жеке блогерлер миллиондық аудиториясы бар. Олар да өздерін үлкен бір ықпалды күш ретінде сезінеді. Бірақ бұның артында үлкен жауапкершілік барын ұмытпауымыз керек. Және біздің жаңағы санаға ықпал ету мүмкіндігіміз тек қана жақсылық бағытында жасалуы керек. Болашақта қоғам қай бағытта өзгереді, соның бәріне біз кез келген жаңағы таратып отырған ақпаратымызда болсын, біз соны мақсат ретінде қойып, соны ойлануымыз керек, осыны ұмытпауымыз керек деп есептеймін. Қазіргі уақытта анонимді ақпарат тарату көздері көп. Мысалы, анонимді телеграм каналдар, басқа да фейк ақпарат тарату көздері бар. Олардың қоғамға келтіретін қауіп-қатері басым. Осыған қатысты өз пікірімді бірінші рет айтқаным, тағы да айта кетейін. Меніңше, анонимді ақпарат тарату көздері Қазақстанда заңсыз деп танылу керек. Өйткені мұндай анонимді ақпарат көздері ақпарат бұрмалайды, аудиторияны шынайы жағдайды дұрыс қабылдау мүмкіндігінен айырады. Бәрібір жаңағы әлеуметтік желі тез, әлеуметтік желіде көп қаралым бар дегеннің өзінде де
зерттеулерін, сол жаңа Genesis-тің зерттеуі бойынша, YouTube-тың жаңағы сәрекетін зерттегенде, олардың мәліметі бойынша, YouTube-та жалпы жаңағы әлеуметтік желілерде, интернетте қаралатын медиа-контенттің бір 70-80%-ы, ресми түрде 80%-ы, ол телеарналардың дайындаған контенті деп айтсақ болады. Олардың жаңағы үзінділер болсын, толығы болсын, бірақ сол интернет саласында, әлеуметтік желіде сол телеарналардың дайындаған контенті таралады. Сондықтан қазіргі тұрғыда бәрібір жаңағы әлеуметтік желі болсын, интернет болсын, солар жылдам ақпарат таратады, жылдам видео таратады дегеннің өзінде де әлде жаңағы көрермен интернеттің ішінде, әлде әлеуметтік желіде, TikTok-та көп видео қарайды телеарналарға қарағанда дегеннің өзінде солардың қарайтын сол телеарналардың дайындаған өнімдер. Қазір көрермендерден түскен сұрақтарды қоятын боламыз. Әлеуметтік желілердің бәрін бақылап отырмыз. Сіз мысалға дәстүрлі медианы қарасаңыз, сонау 90-шы жылдар жасаған, немесе 2000-шы жылдар жасаған материалдардың қазірдің өзінде архивтен алып тұрып, видеоға салып көретін болсаң, оның құнды екенін көресің. Жалпы біздің мәдениетті қолдауда, қорғауда... Мысалы, марқұм Сағатхан Әшімбаев бар, кезінде осы журналистиканың шыныменде бізге бір өте көп құнды заттарды қалдырып кеткен азамат. Қазір ол кісінің кез келген сол кездегі шығармаларын алып қарасаңыз, видео шығармаларын, сұхбаттарын қандай құнды. Сондықтан да ендігі мақсат сол тоқырау жылдарының ашық сабағынан қорытынды шығарып, неғұрлым қоғамға беру, неғұрлым қоғам мүддесін ойлау деген нәрсені жоғары қою деген, мен өз басым қатты қосыламын. Қандай сұрақ қою стилі, тіпті қазіргі кейбір біздің дәстүрлі медиада жүрген азаматтардан да мықты болып көрінуі мүмкін. Сіз Шерхан Мұртазаны алып барыңыз ол кісінің еңбектерін. Сіз тіпті кешегі өмірден өтіп кеткен Бейсен Құранбекті қараңыз. Бәрі оқуға құнды да, яғни тарихта қалады. Дәстүрлі медианың артықшылығы сол, ода білім көрініп тұрады, ода ілім көрініп тұрады. Немере дейтіндерді? Елдің тағдырына, еліңнің ұрпағыңның жаңағы тағдырына қол салған деп есептеймін. Мемлекеттік жүйеде саяси мәдениет қалыптасқан жағдайда ғана жеке адамға саяси мәдениет қалыптасамыз. Әйтпесе, мемлекеттік жүйеде жүйелілік жасалынбаған кезде, онда мемлекеттің өзін тарату керек тарих бойынша. Иә, ақиқат қашанда көп жасайды, ал өтіріктің соңы бірақ тұтам. Оның кесірін соңғы кездегі жағдайлардан жақсы білдік. Жалған ақпарат легі әсіресе елдегі алапат су тасқыны кезінде көп тарады. Сол кездегі қарбаласты өздерінің жеке мақсатына пайдаланғысы келгендері де табылды. Бөгеттер бұзылды, ауыз су ластанды, эпидемия басталды деген секілді түрлі көрінеу жалған ақпарат көбейіп кеткен еді. Алапат су тасқыны кезінде ұлттық арна қызметкерлері әдеттегідей жайлы жарық орталық студияда емес. Көшпелі студия арқылы 2 айға жуық Атырау, Орал, солтүстік Қазақстан облыстарынан сағат сайын соңғы әрі нақты ақпарат таратып отырды. Я, қадірлі көрермен, біз Атырау қаласынан сөйлеп тұрмыз. 3 күн бұрын өңірде төтенше жағдай жарияланған еді. Ал ақпаратты дәйекті беру бұл біздің міндет. Көшпелі студияға шығуымыз да сол себеп, сол жерден оқиға орнынан, сол жердегі адамдардың өз сөзімен, сол жердегі адамдардың істеп жатқан іс-әрекетін, тірлігін тікелей эфирде көрсету біздің мақсат болды. Жағдайды басқа шелестеттік, бірақ сол өңірге барғаннан кейін біз жағдайды өз көзімізбен көргеннен кейін, сол жердегі жергілікті тұрғындардың айтқанын естігеннен кейін біз жағдайдың сәл басқаша екенін көрдік. Шын айтқанда кейбір блогерлер жағдайды әсірелеп жатады, кейбір блогерлер басқаша ақпарат таратып жатады. Бұл жерде енді біз журналист ретінде әрбір сөзімізге жауап беруіміз керек. Оның артында бізде мысалға бірінші журналистік этика, екіншіден заң бар. Корпорацияның Астанадағы тілшілері су басқан өзге де аймақтарға барып, оқиға орнынан тексерілген мәліметтерді жеткізіп отырды.
Ал бірлік күні қарсаңында Қазақстанды 10 телеарна жұмылып, біз біргеміз деп аталатын жалпы ұлттық телемарафон өткізді. Елімізде соңғы 80 жылда болған ең ірі табиғи апат, су тасқынына байланысты ұйымдастырылған шараның ауқымы айрықша болды. Ауқымы өте кең, себебі Қазақ телевизиясында алғаш рет 5 сағатқа созылған тікелей эфирде болған марафон бұл 10 телеарна жұмылдырылды. Еліміздің танымал 21 тележүргізушісі эфир тізгіндеді. Және ең бастысы көрерменнен жалпы халықтың сан сауалына жауап берілді. Айтатын болсақ, жауапты ведомстволар, әкімдіктерден, министрліктерден жауапты спикерлер келіп, 50 шақты спикер сұрақтарға жауап берілді. Қазіргі таңда Сергей Пономарев, депутат мәжілісі парламенті. Телемарафонның түпкі мақсаты мемлекет тарапынан жасалып жатқан шараларды көрсету. Өйткені президент бірден айтты, бірде бір адам көмексіз, қараусыз қалмайтын, яғни зардап шеккен барлық адамға жан-жақты көмек көрсетілетінін айтты. Үкімет баршаңызға қол ұшын береді. Қандай көмектер беріледі, ол көмектерді қайдан алуға болады, ақпарат қайда, қайда тіркелу керек, қай уақыттан басталады деген мәліметтер сол сәтте халық үшін өте маңызды болды. Сондықтан халықтың білуі үшін 10 телеарнада телемарафон ұйымдастырылды. Мы продолжаем наш пятичасовой общенациональный марафон. Түрлі ақпараттар әлеуметтік желіге тарап кетеді. Өзі қиын жағдайға тап болған адамға бұл да үлкен соққы. Сондықтан бұл телемарафонның мақсаты осы шынайы ақпараттарды және дер кезінде қабылданған шешімдерді жеткізу болды. Меніңше, біз бұл миссияны орындадық деп ойлаймын. Жарнамаға тапсырыс берушілер көрермен көптігіне қарайды. Бұқаралық ақпарат құралдарының рейтингтік өлшемдерге жіті мән беретіні де содан. Бұл тұрғыдан алғанда Қазақстан телерадио корпорациясы қамшы салдырмады. Отандық телевизия тарихында мемлекеттік арна рейтинг бойынша 9 рет үздік үштікке енді. Бірақ бұл жерде Қазақстан телерадио корпорациясы бірінші кезекте көрермен мүддесі мен талғамын естен шығарған жоқ. Қазақстан телерадио корпорациясы қазір отандық телевизиялық нарықта көш бастап тұр деп толық сеніммен айтуға болады. Оны мен осы корпорацияның басшысы ғана ретінде емес, жалпы телевизия саласында істеп жүрген маман ретінде толық сеніммен айта аламын. Себебі кез келген саланы алсақ, сериалдар өндірісі болсын, олардың ішінде ең күрделі процесс тарихи сериалдарға қатысты білесіздер, деректі фильмдер өндірісі болсын, дубляж мәселесінде болсын, анимация шығаруда болсын, жаңалықтар таратуда болсын, кез келген телевизиялық бағытта біз қазір көш бастап тұрмыз. Бұның ең басты себебі біздің корпорацияда нарықтағы ең мықты мамандар шоғырланған. Әдетте телевизия дегенде көпшілік журналистер деп біледі, жүргізушілер деп біледі. Ашын мәнісінде бұл сәл әділетсіз деп есептеймін, себебі кез келген телевизиялық өнімнің артында білесіздер жүздеген адамдардың еңбегі бар. Сондықтан да біздің корпорацияда ең мықты операторлар, монтажерлар, дизайнерлер, режиссерлар барлығы да осы жерде жұмыс істейді. Міне солардың үлкен еңбегінің арқасында бүгінгі біздің нәтижелеріміз. 2023 жылы Қазақстан International және Балапан International телеарналары Өзбекстан мен Қырғызстанның телерадио хабарларын тарату операторларының пакеттеріне қосылды. Өзбекстанның 67, ал Қырғызстанның 6 оператор арқылы көрші мемлекет азаматтары біздің қос арнаны тамашалай алады. Көз алдыма құлпырған жас келеді. Қазақстан арнасын осы көршілес мемлекеттердегі қазақ диаспорасы солар ғана көріп қоймайды. Сонымен қатар сол елдердегі туыстас түркі тілдес елдердегі біраз мемлекеттерде біздің сериалдарымыз бен хабарларымызда керемет танымал. Мысалы біз «Сезім толқын» сериалының бір бөлімдерін Әзербайжанда түсірдік. Бакуде, басқа жерде деген сияқты. Я болмаса біздің басқа да сериалдарымыз осы елдердің телеарналарында, басқа платформаларында көрсетіліп жатыр. Бұның өзі біз ойлаймыз біздің жаңағы былайынша айтқан кезде мәдени экспортымыз. Бұл
Одан бөлек, біздің Қазақстан телерадио корпорациясы Қорқыт биографиялық драмасын түсірді. Бұл 4 бөлімді сериал. Бұл сериалдың түсіру жұмыстары өзіміздің Қазақстан аумағында және Өзбекстанның Хива қаласында өтті. Бұл сериалымызды біздің Түркияның ТРТ телеарнасы, Өзбекстанның мемлекеттік телерадио компаниясы, Қырғызстанның КТРК және Әзірбайжанның АСТВ және СБС телеарналары өз тілдеріне аударып көрсетті, өстіп. Біздің түсірген сериалымыз түркі жұртына жетті. Қазақстан телерадио корпорациясы 2021 жылдың қараша айынан бастап студенттерге арналған ақысыз түрде мамандарды даярлайтын медиа мектеп ашты. Ішкі өнімдегі жұмыстың шын мәнінде қалай жүретінін үйрету. Ал медиа мектепті тәмамдаған үздік студенттер корпорация құрамына жұмысқа алынады. Соңғы 3 жылда біздің мектептен 80 түлек қанат қағып шықса, олардың 13-і корпорацияға жұмысқа алынды. 2022 жылы ұлттық арнаға жұмысқа кірдім. Негізі медиа мектепте оқып жүргенде дикциямызды қойып, мәтін жазуды, монтаж жасауды үйренген едік. Қазіргі таңда аға буын өкілдерінің арқасында репортаж түсіруді, тіпті продюсерлікті де игеріп жатырмыз. Бір сөзбен айтқанда, Қазақстан корпорациясы мүмкіндіктер алаңы дегім келеді. Нет, нет, это не пойдет. Давай по новому. Давай. Он 14-ші маусымда басталған Евро 2024 матчтарын тікелей эфирде көрсету құқығын Қазақстан корпорациясы иеленген еді. Көрсетілім құқығы корпорацияның коммерциялық табысы есебінен сатып алынды. Еуропаның үздік құрамаларының 51 кездесуін тікелей эфирде көрермен тек Қазспорт арнасы мен Қазақстан ұлттық арнасынан ғана көре алады. Футболдан Еуропа чемпионаты аяқтала салысымен 2024 жылдың 26 шілдесі мен 11 тамыз аралығында Франция астанасы Париж қаласында 33-ші жазғы олимпиада ойындары өтеді. 4 жылдықтың додасына жолдама алған отандық спортшылар ғана емес, Қазақстан корпорациясы да сақадай сай. Ойынның ашылу салтанатынан жабылу кешіне дейін барлық сайыстарды біздің көрермен тікелей эфирде біздің арналардан тамашалай алады. Қазақстан телерадио корпорациясының күзгі маусымға әзірлеген теле өнімдері аз емес. Сүбелі хабарлар, тарихи телесериалдар, танымдық бағдарламалардың бәрін біздің корпорацияның арналары мен радиоларынан естіп көре аласыздар. Алдағы маусымға әзірлеп отырған ауқымды жобамыздың бірі Атамекен телеэкспедициясы. Біз 20 әкімшілік аймақ дейміз, 17 облыс пен 3 мегаполис қала. Осының бәрін қамтиды. Әрбір аймақтың ол жай ғана тұрмыс тіршілігін ғана көрсетпейміз. Ол аймақтағы туристік орындарды ғана көрсетпейміз. Сонымен қатар тарихи жерлерін, жердің салт-дәстүрін бір тұтас қазақпыз, бірақ соның өзінде әрбір өңірдің өзінше бір қалыптасқан дәстүрлері болады. Телеэкспедицияның мынау этнографтар экспедицияға шығады ғой. Экспедиция көзімен осы Қазақстанның бүкіл аймағын қамтып көрсетіп шығамыз. Бір жағынан бұл өзімізді өзіміз тану, ұлттың өзін өзі тануы. Телевидениеде болашағы менің ойымша зор, себебі қазіргі тұрғыда жаңағы 23-ші жылдың қорытындысын айтқан кезде күнде телевизор қарайтындардың адамдардың саны Қазақстан тұрғындарының арасынан алған кезде 45%. Яғни күнде жаңағы Қазақстанның екеуінің біреуі телевизор көреді десек болады. Бірақ дегенмен енді телевидениенің болашағы бар деп телевидение осындай қазіргі түрінде қала беруі дұрыс емес. Телевидениеде жаңа алға жылжу керек, телевидениеде алға ұмтылу керек, модернизациялану керек. Сондықтан менің ойымша телевидениеде өзінің тарапынан түрлі-түрлі жаңа сервистерді іске асыра беру керек. Мысалы, бізде қазір дигиталға көп көңіл бөлеміз. Дигиталда қазір өзіңіз білесіз, Қазақстан корпорациясының жаңа оқырманы, көрермені ретінде 10 миллион 600 мың адам аудитория тіркелген. Бұл дегеніңіз кәдімгі телевизор қарайтын дәстүрлі аудиторияның үстінен қосылып отырған тағы қосымша аудитория. Жастар болсын, балалар болсын, өздері байқамайды, олар телеарнаның өнімін тұтынып отырғанын түсінбеуі де мүмкін, бірақ негізі әлеуметтік желіде қаралым да өте көп, бізден алып тарататын да желідегі порталдар өте көп. Енді бұл заңдылық деп ойлаймын. Жалпы кез келген, мысалы YouTube-тан да қарасаңыз, қазір YouTube-тағы тек біздің арнаны ғана емес, жалпы қазақстандық телеарналардың жасап отырған өнімі өте көп қаралымға ие болып жатыр.
Журналистің күнделікті тіршілігі қашанда қоғам өмірімен, ел жұрттың тыныс-тіршілігімен тығыз байланысты. Күнделікті ақпаратты көзі шалып, немесе естіген қауым сәт сайын журналистердің қажырлы еңбектеріне куә болып келеді. Әлде куә боламыз.